Естеріңізді студиядан тура эфирде Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Түбән Кама нефтехимда этилен комплексы тізіліші яңа этапқа шықты. Главным сейчас вопросом для нас является выбор российского проектного института для разработки проектной и рабочей документации. Татарстан президенті жетекшілігіндегі делегацияның Германияға іш сапары турында Ләйсән Сабирова. Хуш келдің Австралия. Дүния чемпионаты уақытында Қазанда нинди ил жиылмалары түпленеше, хамаларға нинди шартлар тудырылған. Айзат Шаймарданов білішті. Эльмира Калимуллина башқаруында гимн, дискотека аварии, түркімі салют. Россия күні нешек белгілі өтешекләр. Бәйрәм афишасы Айгүл Бәдірдинова репортажында. Су астында балықны нешек тұтарға. Қазанда ұзған өзіншәлікті балық тұту ярышынан Руслан. Түбән Кама нефтехимда этилен комплексы түзіліші яңа этапқа шықты. Хазір Линде компаниясы білен бірлікте проект документларын әзірлеу үші бара. Мұның хақында бүгін Германияда Франкфурт на Майне шахарында ұзған көргәзіме барышында белгілі болды. Татарстан президенті Хәмтаев компаниялар түркімі жетекшілігі стратегия қызметтеш Линде білен ұшырашу ұздырды. Ішілікті сәфер турында толырақ Лесен Сабирова. Франкфурт на Майне бүкінарда дүния сәнәғатшылары үшін магнит береді Ахема көргәзмесі ашылды. Франкфуртта уза тұрған көргәзме дүнияда сәнәғат тармағында иң зур шара санала. Міне бірнеше генә сон. Береде 4000-нан артық экспонат тәкъдим ителә һәм онда 200000-нан артық белгеч катнашыр дип көтелә. Күргәзмә 3 елга бер тапкыр гына уздырыла, ләкин нәк биредә нефть химиясе тармагы, биотехнологиялар һәм әйләнә тирәне саклау технологиялары алдагы елларда ничек үзгәрәчәге билгеләнә. Катнашучылар арасында Татарстанда Бартаев, Татнефть кебек зур предприятиеләр белән бірреттән сәнәғәт парклары резидентлары тәкъдим ителде. Делегация соллы. Наших проектов надо отдать должное, что в прошлом году мы подписали большой документ с компанией «Линде». Подписано уже кредитные соглашения и наши контакты с компанией «Сименс». Түбән Кама нефтехимдағы этилен комплексы түзілішінің яңа этабы турында Линде компаниясы жетекшілік білен ұшырашуда сөйлешу бара. Главным сейчас вопросом для нас является выбор российского проектного института для разработки проектной и рабочей документации совместно с компанией Линде. Инде бір атнадан Линде білен Тайф компаниялар түркімі жетекшілігі Қазанда ұшырашашақ. Альберт Шахабидзинов асызықлауынша проектіні ғамәлгі ашыру бойынша барлық тәкдімдерді жинтіктеп қаралашақ. Күргәзмә қысаларында Рустам Миниханов Лукас Нюлле компаниясы жетекшілігі білен ұшырашты. Онда нефт һәм нефт химиясы тармақларында білгішлер әзірлеу үшін өзіншәлікті оқыту алымларын қолдану турында сөйлештілер. Инновациялық химия һәм фармацевтика продукциялары Хёкст сәнәғәт паркында тәкъдим ителде. 150 йыл элек таш көмір сумаласынан буяу ясаған фабрика хәзер алдынғы фәнни жетештерү үзәгенә әйләнгән. Аның үсешенә йыл сайын 350 миллион евро инвестиция җәлеп ителә. Татарстан президенты резидентлар белән эшләү, кадрлар әзерләү, транспорт һәм инженер коммуникация үсеше белән таныштырдылар. Ләйсән Сабирова, Александр Лабанов, Марат Хусейнов, Яңа ғасыр каналы. Шын футболға тағын бір адым яқынайдық. Кеше Қазанға Австралия жиылмасы аяқ басты. Ертегі Колумбиянікін күтелер. Бірінші командалар, бірінші тәсірлер. Австралия футболшылары Акбарс базасында түпленді, һәм өзләре яшаған шортларға бик яхшы дей бәйе берігел көрді. Бірінші сағатлілік олар Хизмет резерва стадионында бірінші көнікмелеріні уздырды. Тренировка журналистлар үшін ашық форматта барды. Оның барышын Айзат Шаймарданов күзетті, һәм Қазанда орнашашақ командаларының өзіншәлігін бәйеледі. Жанатарлар футбол қырына ярты сағат алдан келе баштады. Бұл хызмет резерва стадионы мұнда Австралия жиылмасы бірінші күнігілерін өткәрі. Футболшылар күнікмелерді жиңіл шәгіне туп-типті сыман. Бір-бірсіне пас беру, егіру һәм жетізілікні сынау.
Футболшылар білен бірге Австралия журналистары да келген. Қозаннан алған бірінші хис кешерішлерін алары біздің білен де ортақлашты. Мұнда бөтін кішілер де дұлқынаны футбол көтелері көбек. Бұ бик әйбет. Қозан менде бик яқшы хистер ойатты, әмі шәхәр тұруда көбірек білесім келем. Өзім Австралия үшін зұр үмітлер бағыламым, әмі ойынларда жеңселер яқшы болыр. Австралия жиылма командасы Акбарсон спорт базасында түпленген. Енді мұнда бірінші өзгерішлерінде көрірге мүмкін. Бірінші қорашқа міне бинадағы Акбарсон логотипін бірде тұлысынша алып атқанар. Шулай шлагбаум янында үстеме рәуіште шушындай қодақлы кертелер барлыққа келген. Сау қызметі бірде айрыша актив ішілей. Австралия ойыншылары тулысынша дерлік ябық режимде яшаячак. Бүйік құймалар шәһәр ығы-зығысынан сақтайсымаң. Қайбір матбуғат шаралары һәр ойыншыға мақсус матрац, шеф-повар китергәннәр деп язды. Австралия бірінші ойыны бұл шимбәді күндізгі бірде Франция белән ойнаячак. Австралияны фаворитлар есімлігіне кіртмәсәләр дә мөмкинліклерін зур деп бәйелейләр. FIFA рейтингінде алар 36-шы орынны били. Соңғы ике чемпионатта алар группа этабын өте алмаса да 2006 елда бір дә 8 финал үлешенә қадар барып жеткен болған. Футболшыларны Қазан енді түрлі тілләрдә язылған билбордлар белән қоршы ала. Зур ойын белән яша Қазанның төп тоқталышларында FIFA-ның шушы шығары баннерлары орын алған. Шушында оқ матчлар, ойыннар расписаниесі да Қазанда узачақ ойыннар. Амалар барысы да үш тілде татарша, русча, инглишча язылган. Хәзер Казанда башка илләрнең футболчыларын килүен көтәләр. Ә менә Созгородтагы Рубин спорт базасында японнар килеп төпләнәчәк инде 13 июньдә Казанда аларны бердә көтәләр. Шунысын әйтергә кирәк, Япония спорт җыелмасы Казанда бер уенда уйнамаячак, әмә шулана да карамастан алар Татарстан башкаласындагы әлеге спорт базасын сайлаган, чөнки монда барысы да бер урында, логистика яхшы. Рубин базасы инде японнар қорамағында деп әйтергә мөмкин. Без килгәнде алар Япония җыелмасының рәсми булмаган икенче исеме Зәңгәр самурайлар язуын эләләр иде. Футбол кырына безне кертмәделәр. Аны бары алдан японнар белән килешеп кенә төшерергә ярый. Рубин базасында бер ел элек Португалия командасы һәм аның уенчысы Криштиану Роналду да төпләнгән иде. Мондагы шартлар японнар өчен яхшы туры килә диләр. Япония җыелмасының мөмкинлекләрен зур дип бәяләмәсәләр дә, 8 ел элек алар 1-8 финал өлешенә кадәр барып җиткән булган. Баларның тарихында иң зур җиңү санала. Әмінә Колумбия жиылмасының түпләне ұрыны Қазаннан бүтінлі шитті болып шықты. Юғарыстан районының Свияжске тау шуу көңіл ашу өзәгінде. Аларыны мұнда 12-ші үйінді көтелер. Колумбияға зұр үмітлер бағлыйлар. Соңы тапқыр алар шерік финалға қадар барып жеткен еді. Қазан аренада исе алар ойынны 24-ші үйінді ойнаяшақ. Польша командасына қаршы. Айзар Шаймарданов, Марат Сайдгараев, Яңа ғасыр каналы. Қазір күнің бошқа яңалықларына чемпионат темысына сыңыра қайланып қойтырбыз. Қазандағы ойынға бір күн қала бошқалада Қобан көленің яр бойын ошашақлар. Бошқалар ял еткенде түзушілер тәулік бойы ішлем. 15-ші июніге объектінің бірінші шыратын топшырға тейшілер. Терасы ясалма қонаулар, таш тушелген суқмақлар. Қазаның өлімсіз ревайеті деп аталған проект Россия білен Қытай архитекторларының ұртақ ижат жемеші. Руслан Хысындинов бүгін іш баршын көріп қайтты. Қабан көлі ярбұйы шаушудан күшіліп тұрамында түзіклендірушілер енді көптен бара ішілерінің ашыққаны көрініп тұра. Башларында көтермелер қәркім өз қызметіне шымған. Алдан белгіленген план бойынша Ғалескар Камал театрынан алып, Хади Тақта шатына қадар жәуілер хәм велосипед юллары барлыққа келешек газонлар ясала, яқтыртқышлар құйыла 15-ші үйінге қадар барда әзір болырға тиеш. Үлгіребізің жетшеміз. Нәрселершілерге бар әлімінде? Күптуыңыз. Оңге хатын ішілеміз, жетіде келіп. Қобан көлі бойында жәйгі террасы да барлыққа келеше қазір ішілер бек тұрышып, аны тақтадан жия. Ол ниндерек болыр, түзушілер сыр сақлай. Это секрет, вы увидите все, это будет сюрприз. Тізден Қобан көлі бойы танымаслық болып өзгерешек туристлар хам қазанылар кейфін олы гүлі шешеклер де көтерге тиеш. Ландшафт ішілері түзіліш білен бір вақытта алып барыла. Ясалма канал енді әзір диярлік өсінтілерінің бір өліші көшіріп отыртылған. Немножко это, конечно, печаль. Татар бистесінен қарағанда Қобан көлі бик матур, қызғаныш естелікке фотоға түшіп болмай. Едем, оценим потом. Соңғы келуіміз болмас әлі, Қазанға қонаққа қабат келербіз. Шул шағында мұнда башқарылған ішлерге де бәйе берербіз. Матур болар деп ойлаймын. Қазан туристларына күтіп қала тағын бірнеше күннен ол дүния көлем шараға тулысынша әзір болашақ. Руслан Құсынжинов, Алсун Минхажев, Рәмзіл Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Республикадағы қойсы парк скверлар бірінші шырата тәртіпке кетірілерге тиеш. Мұны қазір Татарстан халқы өзі хәл етті. Дәулет қызметлері порталында онлайн тауыш беріп бола. Сайтқа кірсең, халықны сұраштыру бөлігін ашасың, жәмәғат орындары бойынша сұраштыруны табасың да өз тәқдіміңді қалдырасың. Тауыш беру 20 июньге қадар бара. Бұл жылы 2022 жылға қадар түзіклендіріле шек объектлер сайлана.
Қазаның шері көлі бұй аларда китап яратушыларына жейді. Мұнда Россиінің 80 нәшірияты ұқушылар яратып үлгірген қамәлі ішітмеген басмаларын тәқтім етті. Китап сатып аласың да әскемеге отырып ұқырға тұтынасың. Узған ел фестивалге 16 мүн кіші келген еді. Олар 12 мүн дәне китап сатып ала, 17 лекция тыңлый, 11 мастер-класта қатнаша. Шылпан Қасымева ошы қауадағы китапхана форматының қазаныларға шауыр-шамауы білен қызықсынды. Унға қарасаңда, сулға қарасаңда китап сайлайлар. Башқаланың шерік көлі енді екінші күн ақылы қызықсынушан тұрмышын китапсыз күзалына кетірмеген қазаныларына өзіне тарта. Кейірілген сұзылған ол, тал бешікті ұйқылаған ол. Хамидуллинар паркқа ял итерге келген ашық қаладағы китапханаға ұшырақлы рәуіш тәләгелер. Нәтижеде қолларында татарша китап, әкөңілді яңа тәсірлер. Мұнда көріп, қызыма матур ғана бір китап алдық үштік деген. Мұнда елінің 80 нәшірияты үздеген есімді китап алып келген рус, татар, немец, поляк тілдерінде. Кісілерін шақша бар, бүтін ақшаны кеш. Китапқа мағы өтуерге. Біздің дәулетіні әлбәтті бұл шынды ярмыркалар үстілі. Бүгін шынды китапны алдым, не спасибо, я просто смотрю деген. Бег әйбәтті китап. Бизнес тұрында. Міне бұл китап Қозан риваятлері деп атала. Оның битлері балалар ясаған рәсімлер білен безелген. Китап яратушы кіші бек көп. Әм біз түрлі ярмекелерді қатнашамыз, әм бізнің үшін Қозан ярмекесі ұңайлы, үйінмышлы, бізнің үшін үйін яратқан фестиваль. Мұнда бүтін бір қойда табып бұлмей тұрған басмалар да бар. Фестивальнің ұқыту программысы да түрлі әйтек танылған яқташыбыз Марина Разбешкина «Шурики, Макурики, Астарова, Сверс» деген китабын тәқдім етті. Қозанда туған Мәскеуді әшілей бұл китапыны 20 ел әлік язған. Хәзіргіне бастыра. Мен зия ұтырауында бірінші тапқыр 14 ешімді болды. Мұндағы тұрмыш мені шұл қатлеті трендерді жерлі қолық білен оралашып, мағылымат топлап, китап етіп бастырдым. Уйыштырушылар ашы қауадағы мұнды ерменкені қыш күні де өткәріге планлаштыра. Қышын ұқырға уақыт көбірек қола дейлер. Гүлнәс Сайфеденова, Шолпан Қасымова, Альбин Асылгараев, Андерсен Тальцев, Александр Лабанов, Яңағастыр каналы. Бірнеше минутылық шерік көлді жәйгі китап фестивалі ябылды. Малтур әдебиет ұқырға яратушылар үшін ұлтағын бір ұшырашу білен істе қолашақ. Бүгін алар янына тонылған режиссер хәм продюсер Тимур Бекмәметов келді. Ол ұшырашуда қатнашушыларының сұрауларына жауап берді, өз фикірлері білен ұртақлашты. Әңгіменің нәрсе хақында баруын Нияз Рахман да көзетті. Нияз, кино режиссерінің китап фестиваліне келіп ілігу ұшырақлы түгілдір. Ұшырашу неше өзді? Сөз сіңа. Қайырлы кеш, Айгүл. Енді Қазан халқының яратқан орындарының бірісі Шерек көл паркында бүгін китап фестивалі тамамдалған. Шонысын айтарар керек, биыл онда Россияның 56 нәшірияты өз матбуғатын тәқдім етті. Енді бүгінгі кештің кульминациян нұқтасы бірдегі паркта танылған режиссер, сценарист Тимур Бекмәметов білән ұшырашуға қойдып қалам. Шонысында әйтерге керек, ол Қазанға өзінің үр яңа проектін алып келген Screen Life атамасын ерте. Бір сөзбен айтқанда, бұл проекттің негізі шонда ол барлық гаджетлар, түрлі мобиль жайдамалардан түшірілген видеоны кино форматында көрсетуге қойта. Шонысында әйтек, бұл юнәлі шыңғы уақытта ұмман дүниеда, хәмінде ешлер арасында шақты популяр деп саны режиссер өзі. Әйдегіз әлі оның фикірлерін тыңлап ұзайық. Моя коллега звонила мне по скайпу. Я находился в Лос-Анджелесе, она находилась в Москве, и мы с ней обсуждали, по-моему, это был фильм «Елки», какой-то там третий, что ли, фильм. И мы обсуждали, какой должен быть постер у этого фильма, и она мне показала, расширила свой экран в скайпе. Дальше случилось невероятное. Я через некоторое время обнаружил, что я вижу ее экран. То, что происходит на экране, было не предназначено для меня. Screen Life форматында енді бүгін киноларда, түрлі документалия, шараларда ғаншыра Тимур Бекмәметов сөздеріне қарағанда бұл әлбетті киноның өзіне көрі бір юнәліші қам келешегі. Шонысын айтырға керек бүгінгі Қазанда танылмаға тұрған китап фестивалі шын мағнасында өзіншелікті болды. Хәмінде береді бек көп туристлар, береді бек көп қолық әлігі шараны тамаша қылды. Бұл минутларға мұна Қазанның шерек көл өзәгінден шушындай қабардар қамшындай ғалықлар еді, Айгіл. Рахмет, Нияз. Шерек көл паркында біздің хабаршымыз Нияз Рахман үшіледі. Бір кімге де бала қойғысы бермесін Құдай Васильевлар ғойласы әне шунды тілекті ешем. Олар өз сабуын тулы тұрмышқа қойтарыр үшін барысында шлерге риза. Мұнан 4 елілік қызлары Арина қорқыныш диагноз білен туға. Оң құлағының ішіту елі ябық. Калифорния табиплары еш ғойланың үмітін ұятқан, лекен операция үшін зор сумы тәләбетілі. Ғойла мәрхәмәтлік шлер ердемінің мұқташ.
про детско, всю прошел войну, от Волги до самого Берлина. Бұл ешлік Арина жырларға ярата, ләкен музыка дәрісләрі білен жетті шығылен алмай, күйіне ішітмей, бір құлақ білен ғына оңа жәмғиетті жойлашу ауыр. Проблемы со слухом возникают в шумной среде. Шоушылы урыннарда бола бүтінлей юғалып қола, таушыларыны ойры бітіре олмай, өзіне айткен сөзлеріні бүтінлей ішітмей, хофоға беріле, қолтыры бошлай, хатта үйде оқытта да қойсы бүлмеден шоқырғаны ішітмей. Екілілік уақыты ғада тире үште ұзған Василевлар ғайласы әлігі кемшілік турында бола туасы кіндігіне біле. Ояз кіні яшын суққандай бола бұ хабар. Аринның тумыштан ұн құлағының ешіту юлы ябық. Құлақ яфрағыда жетілік мәген қышыққа Калифорния табиплары ярдәм итерге уағда бере. Что нам предлагают они? Бізге операцияны екі хирург ясайшық, бірсі ешіту юлын ашырға болышса, екінші құлақның тышқы қайфеті үшін жауаплы. Қызына тулы тұрмышқа қайтару үшін 85 мүн доллар көлемді оқша жерға керек. Еш ғайла 5 мүн долларны жеп, Калифорния сырғау қанасына депозит кірткен енді. Операция 2019 елінің 15 октябрына белгіленген. Операция даст нам... Бұ операция бізге бік көп мүмкінліклер оша. Қызыбыз бік харекатшер, оны тулы тұрмышқа қойтарырға тілейбіз. Хатта вокал білінді шығылыны олашақ. Нәне Аринаға ярдәм ету үшін реквизитларыны сіз экраннарда көре аласыз. Шылпан Қасымова, Ренат Сафин, Яңағасыр каналы. Әхазір чемпионат темысына еліп қойтабыз, қамексігізге түрәбіз. Футбол бойынша чемпионат уақытында Қозанда үліші қыры закон ғамәлді болашақ. Орақы көбек спиртлі шімліклеріні пыяла сауытларда сатуны шеклілер. Бұ ұйын күнні ғам ұйынға бір күн қола. Алкоголь сату шәхәрінің бірінші орнында тыйылашақ. Бұ Қозан арена стадионы тересі өзі құрамлар шул есептен Бауымын, темір юл, аэропорт ғам автовокзаллар. Шулай Қозан ғойлы өзегі янындағы фанатлар зонасы. Иділді шеклеу юқ, шуна да бұй аларда мұнда өзіншәлікілі балықшылар жиылды. Олар балықны қормаққа түгілі су астына шумып, мақсус құрал бен электрип тұта. Ел сайын ұзатырған мұнды ярышыны бұйыл үшші крестьян қызылар мейсі ұйышының 100 еллығына бағышылағанлар. Ярышының тіп мақсаты нинде, өзіншәлікілі шара барышын Руслан Хысынденов көрсетті. Екі күн алтышар сағат дәуам етешек ярыш башланырға бір минут уақыт қалды. Мәскеу өлкәсінен келген Альберт Хадиев күш сынашырға тулысынша әзір. Мұндай ғадәти болмаған конкурста үш тапқыр қатнашқаны бар, әліге зұр оңыш елмаймаған. Моя рабочая глубина это все-таки до 10. Яқынша 10 метр тереңдікте балық тұтарға тура келе, бик популяр ярыш дияр едім. Әне бит, қоян ғана келмегендер. Шыннан да қатнашушы командаларының географиясы шақты екен. Шалы, Қазан, Түбән, Камызе, Яшілөзен, һәм Әлімәт шәһәрләре бұйыл Идел бойы Урал округыда қошылған. Иң мұхимы, һәр кім қорқынышсызлық қағидаларын яттан біле. Опускаешься в воду, должно быть все четко рассчитано. Су астындағы һәр бір адым алдан түгел уйданылған боларға тиеш. Бір кішкене генә ялғыш хәрәкәт тә күңелсезліклер алып килергә мөмкин. Суақ болуда қымаша үйтмей. Пистолеттан атып старт берілді, күймелерге ұлттырып, қатнашушылар иділге ашыға. Командыларға жеңінші деп табылу үшін зұрақ ауырлықтағы балықны тұтарға керек. Су астында балық тұтының бір неше қағидесі бар. Біріншіден жәйін балығының ұзынлығы 90 сантиметрдан кем болырға тиеш түгіл. Екінші қағиде күніне бір түрдегі балықтың саны 5-тен артмасқа тиеш. Рекордлы көрсеткіш мұнан 4 ел әлік болған. Попались 3 сомика. Бірсінде бір юлы 3 жәйін балығы тұтқанлар еді. 71-76 хәтте 94 килограмм ауырлықта. Ярышының мақсаты су спортына мәхәббәтін арттыру, сәлемет яшәу рәвішін пропагандалау. Екі күн дәвам еткен ярышта жеңушілерге бөлекләр тапшырылашақ. Ә конкурсантларға күш беруші жанатарлар һәр кімні балық шулпасы пішіріп күтті. Бәйгеде тұтылған артып қалған балықларыны тыл қызметшілеріне көп балалы ғайелерге өлешелер. Руслан Сындинов, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Эльмир Калимуллинындан Россия гимна, дискотека аварии, большой куш, мураками, прогульщики, тіркімнері концерты, холықлар дослығы парады, хамәлбәттә бәйрәм салюты. Иртәге Татарстан Россия кінін белгіләп өтәшәк, бізден бәйрәм афишасы. Проекта финалисты Эльмира Калимуллина башқаруындағы Россия гимна бүтін Қозанны яңғыратышақ. Танылған йылды саны хор білән бірге Қозан ғойлы өзегі янындағы мейданда башқарашақ. Күндізгі 12-де башланған тамашаға Татарстан президентінің келуін де кітәлер. Ул Қозанныларны Россия күні білән тәбрікләйешек. Бірі де ұк, ешлерге паспортлар тапшыру тантанасы. Если
Казансу яр буйында да күңілі болашақ. Күндізгі сағат іште шулы Казан ғойле өзегі янында дискотека аварии Мураками большой куш көбік танылған музыкаль түркімнер шығышы. Бәйрем шаралары ерту Казан Кремлінде башлана, Татарстан президенті традиция бойынша Россия кінінде дәулет бүләкләрін топшырашақ. Йоғары бүләкләрге КамАЗ-мастер командасы оқытушылар, табиблар һәм башқа хынер иелері лайық булашақ. Казан паркларында да тұрмыш гүрләп тұрашақ. Мәселен, Горький паркында уйыннар, караоке, батл, прогульщики музыкаль түркімі шығышы, ә күндізге 11-де береді халықлар дұслығы парады башлана. Менә шушы урамнан милли киімнерден узашақлар. Урицкий паркында машина ашқышлар һәм караплар модельләрен төзүчеләр арасында ярыш. Һәр теләгән кеше Кызыл Кәнәфер Бөтен Россия акциясендә дә катнаша ала. Шул исемдәге билге сатып алып, һәр кеше ветераннарга ярдәм итә ала. Мондый акция Казанның Крылья Советов, Горький Әмәт паркларында да уздырыла. Балалар біле, ынықлар біле, бірге паркларға ерейбір. На декабристов открыли сквер, и мы очень хотим посмотреть на всю эту красоту, потому что в преддверии чемпионата мира по футболу в Казани столько всего хорошего и нового появилось. Шоллы холқын күндізгі 2-де жиңу паркында көтелер мастер-класслар био-марафонына, 3-де ГЭС вестесі паркында Россия триколоры патриотик акциясы, шунды түстегі ленталар тораташақлар. Кешкі 4-тен 6-ға қадар энтузиастлар бульварында «Бірге біз зур күш, бірге біз Россия концерты» түбен Камада иртәнге 11-де шәһәр мэры командасы белән эшмәкәрләр арасында футбол, чара кояшлы аланында үткәрелә. 1-де аттракционнар паркында бәхетле балачак бәйрәме, ә 2-дән гаилә паркында Россия ул без дип аталган бәйрәм тамашасы. Һәм инде әлбәттә Россия көне бәйрәм салюты белән тәмамланачак, аны казанлылар һәм башкала кунаклары Кремль яр буеннан карый алачак. Моннан иң матур күренеш ачылачак. Айгел Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Әлеге сағатқа шуны мәгълүмәт спорт яңалықларын минем коллега Милдар Сафиуллин жеткерер. Хилдар, хайырлы кеш. Хайырлы кеш, Айгел. Спорттан нинди сөенечле хәбәрләр бар? Жанатарлар һәм футболчылар дөнья чемпионаты башланганнан көтә, ә көрәшчеләр милли бәйрәмбез Сабантуй алдына үзләренең билләрен ныгыта. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа ғасыр каналында гына калыгыз. Унигенче июнь, күндізгі сағат 12-де, Қазанның ғойлы өзеге қоршындағы майданда Россия күніне бағышланған зур концерт. Қатнашалар, шахарның ең яхшы ижади коллективлары, Созвездие Йылдыздық фестивалі жеңушілері, мақсус қунақ дискотека аварий түркімі. Кіру бушлай. Карин Тинчурин театры сезне 21-ші һәм 29-ші июнь көннәрендә Туфан Миңнуллинның «Алай түгел былай ул» комедиясының премьерасына чакыра. Без төрле, төрле эшләр башкарабыз, төрле җирләрдә яшибез, уй-хыялларыбыз төрле. Әмма безнең барыбызны да Шәһри Казан берләштерә. Шәһри Казан синең өчен, синең турында. Мин язылдым, син дә языл. Газетага язылучыларның белдерү һәм котлаулары бушлай басыла. Республика Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы барлык татарстанлыларны чәчү эшләре төгәлләнү белән котлый. Милли бәйрәмебез Сабантуйга рәхим итегез. Хватит мечтать! В автоцентре «Марка» пора покупать! Только до конца июня японский «Датсун Ондо» всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. «Казанские ведомости». Газета о Казани и Республике. Газета для дома и вашей семьи. Три разных индекса на любой вкус. А еще подписчики «Казанских ведомостей» могут подать бесплатное объявление. Кто против, я за. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр «Марка Ниссан». Только в июне заберите свой «Ниссан» без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. А ты постоянный клиент «Фармленда». Тогда получи свой счастливый билет. Скидки, подарки, бонусы и коктейль для тонуса. А также низкие цены. Linux всего 225 рублей. Спешите в аптеке «Фармленд». В 2015 году у меня образовались проблемы с кредитами. Задолженность составляла более 650 тысяч рублей. Я обратился в Единый центр защиты. Здесь мне помогли. Большое спасибо всему коллективу Единого центра защиты. Единый центр защиты. Звоните. Поможем.
Хороший вкус приносит удачу. В честь 20-летия торговой марки РМ. До конца августа покупай колбасы и мясную продукцию РМ с эмблемой акции, регистрируй промокод и участвуй в розыгрыше путешествия и денежных призов. Колбасы РМ. Удача нам по вкусу. Бұт нұқырында Татарстанның түрлі шәһәр һәм районларында сабан тойлар гірлейшек. Бік көплер үшін бұ уақиға туған тумашылар білен ұшырашу күңілі ял болса, күрешшілер үшін айырушада жауап болашыр. Ең нық биллелер милли бейрімге гіне түгіл дүния чемпионатына да әзірлене. Қалағыры дәрежедегі бәйгеде бил алышу үшін 42 илден 200 пәхлеван ғариза берген. Ұйыштырушылар фикірінше сайлап алу ярыштары һәм финал Саба районының Мингер Сабан туйы қысаларында ұзашақ. Россия жилма командасында Татарстаннан Дүния Кубығы иесі Озат Нұрмахамметов, Россия чемпионлары Аринас Калимуллин һәм Илмир Тахватуллин қатнашашақ. Ярыштар 15-17 июнь күннәрінә белгіленген. Су спорты белән шөгыльләнүче Татарстан егетләре халыкара ярыштан медальләр белән кайтты. Бу көннәрдә Кытайда суга сикерү буенча дөнья кубогы ярышы үтте. 10 метр биеклектәге каланчадан сикерүдә республика вәкилләре Никита Шлейхер белән Александр Белевцев Кытай спортчыларыннан гына калышып, икенче нәтиҗә күрсәттеләр. Әлмәттә бу көннәрдә судагы ярышта гына түгел, кыры җирдә дә җиңүчеләрне ачыкладылар. Триатлон ярышы турында безнең репортажда. Әлмәтте узучы бу ярышларга физик яктан сәламәт, нык әзерлекле көчтүләр генә түгел, ә салкыннан курыкмаучылар да җыелган. Урамда 10 градустан бераз гына югары булса да, катнашучыларга йөгерү, велосипедта җилдерү белән бергә суда йөзергә дә туры килә. Монда мавыгучылар гына түгел, спорт йолдызлары да бар. Максим Кузьмин дуатлон буенча гамәлдәге дөнья чемпионы, ул монда абсолют җиңүче булып танылды. Дуатлонның триатлоннан бер генә аермасы бар. Анда йөзү, велоузыш һәм тагын йөгерү. Ә триатлонда йөгерү, велоузыш һәм йөзү. Хатын-кызлар арасындагы ярышларда Кристин Запасная чемпион. Гомуми командалар арасында әлмәт спортчыларына тиңнәр табылмады. Погода сегодня порадовала. Барынан да бигрәк һава торышы шатландырды, чөнки кар яумады. Субашта салкынча иде, ярыша-ярыша җылындық. Җанатарлар да күп җыелган. Мине тимер кеше диергә мөмкин, чөнки иң катлаулы дистанцияны үттем. Тимермен спорт чарасы кысаларындагы триатлон ярышларының чираттагы сериясе 1 июль көнне Чалыда үтәчәк. Ә аңа кадәр 17 июнь көнне Яшелзендә ярым марафон оештырыла. Кыскасы, спорт белән шөгыльләнүче яратучыларны алдагы стартларда көтеп калалар. Уникс баскетболчылары ВТБ-ның бердәм лигасындагы ярыш сезонын 4-нче урында төгәлләде. Бронза медальләр өчен барган көрәштә Казанларның көндәше Санкт-Петербург командасы иде. Кискен көрәштә Зенит спортчылары 93-79 күрсәткеч белән Униксдан өстен чыкты. Ә ЦСКА командасы Химки баскетболчыларын тормар итеп бердәм лиганың җиңүчесе булып танылды. Әлегә менә шундый яңалыклар, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июнь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көншығышта алмашынучан болытлы һава, температура 17 градус. Республикабызда төнге температура күтәрелә, көндез дә җылы булачак, шулай да урыны белән яңгыр явы көтелә дип вәгъдә итә синоптиклар. Татарстанның төньягы әгерҗе Менделеевскида температура бераз күтәрелә, яуын-төшемнәр юк диярлек. Чәршәмбе көнне дә һава шартлары әллә ни үзгәрми, шулай да урыны белән көчле җил һәм яшенле яңгыр булачак. Ә сишәмбе төньяк көнбатыш, Орша, Кукмара, Балтачта яңгыр явыр дип көтелә. Температура шулай ук +16 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн җылы булса да, җилле һәм яңгырлы булачак. Ә Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда алмашынучан болытлы һава, температура +19 градус. Урамда һава торышы нәкъ менә без теләгәнчә булмаса да, күңел кояшын югалтмасак иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Южный сәүдә һәм күңел ачу үзәгендә Мир динозавров һәм веселые мультяшки дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Күргәзмә Казан шәһәре Җиңү проспекты 91-нче йортның 2-нче катында ял көннәрсез сәгать иртәнге 10-дан төнге 10-га кадәр эшли.
Это здорово и жутко. Они двигаются, пугают. Динозавры – это круто. Динозавры впечатляют. Приходите на выставку «Мир динозавров» в ТРЦ «Южный». Клиника ФармТ. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77. Хаотраша шығарылыштың иғанешесе фарымты клиниксы. Европа стандартлары бойынша термекс Израиль аппаратында ауыртусыз хам операциясыз аденома білян простатитны дәуалайлар. Білішмелер үшін Қозандағы телефон 292-66-77. Бош қалабыз Қозанда еңгір яуашақ, температура 20 градусқа қадар. Күн батыштан ұрташа тезлікті жел. Атмосфера басыма тіркіміш бағанасының 750 мм тәшкелейді. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 54%. Күндізгі сағатлерді біраз магнит дауылы күтілі. Сәлеметлігізін сақлағыз. Жылай ұсыны иқтибарыңызға тауғын бір файдалы мәғлімет. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесе жауаплылығы шекленген жамғайеті СМУ-12. Иқтибар Приволжский тракт комплексінің 3-ші һәм 4-ші йұртлары сатуға шықты. Ұтышлы бәйеге 1 яйсе 2 бөлмәлі фатыр сатып алырға ұшығыз. Еділ елғасы бұйында кирпіш йұртта ойрым жылыты системалы әзір квартирлар Приволжский тракт комплексінде. Білішмелер үшін телефон 561-08-81. Хотите встречать рассвет из окон вашей квартиры, наслаждаться свежим воздухом и прекрасными видами? Тогда вам в жилой комплекс «Приволжский». Торопитесь, продажи в новых домах только начались. Телефон 561-08-81.